Еуропалық инфрақұрылым және дизайн маманы Фергус О'Салливан Блумберг басылымындағы мақаласында Британ астанасының кейбір бөліктерінде қолмен сызылған көмескі жүздеген таңбаның барын жазыпты. Бұл қаланың 19-шы ғасырда өркендегенінің дәлелі, бірақ бұл жарнамалық артефактілердің көбі жойылып жатыр. Лондонның көне көшелеріндегі ғимараттарға мұқият қарасаңыз, ертеректе бой алған ескі белгілерді көруге болады. Бір кездері олар жарқыраған және көздің жауын алатын суреттер еді. Бүгінде бұл таңбаларда қаланған кірпіш сылағының арасында елеусіз болып қалды. Сол кездегі бизнес пен түрлі өнімдердің атауы уақыт өте келе көмескіленіп, қазір көрінер көрінбес күйде, деп жазады О'Салливан. Мұндай көмескі таңбаларды әлемнің әр түкпіріндегі шаһарлардың ескі аудандарынан кездестіруге болады. Бірақ 19-шы ғасыр мен 20-шы ғасырдың басында сауда-саттық қарқын алып, бәсекелестіктің көрігін қыздырған Ұлыбритания астанасында мұндай белгілер өте көп. Көзге әрең көрінетін мұндай таңбаларды байқауда оңай емес. Бірақ жүргіншілер мен Лондон тарихымен танысуға тырысқан жандардың кейбірі мұны кәсіпке айналдырған. Өткен заманның тілсіз куәсі туралы мақаласын қорытындылаған автор былай деп жазады. Мұндай елес белгілер Лондон тарихының бізге беймәлім кезеңдерінен хабар береді. Осылайша ерте замандағы сауда-саттықпен танысып, тіпті Ұлыбританиядағы сауаттылықтың қалай артқанын бақылауға болады. Омикронның пайда болуына Африкадағы кедейлік емес, вакцинадан бас тартқандар кінәлі, деп жазады Атлантик тілшісі Ольга Хазан. Журналист өз мақаласында әлем халқының коронавирусқа қарсы қолданылатын препараттарға не себепті сенбейтініне тоқталады. Вакцинаға күмәнмен қарау бүгінде жаһандық сипат алды. Енді індеттің жаңа түрі халқы екпе алмаған аймақтарда қайта өршуі мүмкін. Геномды реттейтін заманауи зертхананың арқасында бұл дерт оңтүстік Африкада анықталған. Егер біз дүние жүзіндегі жасы 18-ден асқан адамдардың бәріне COVID-19-ға қарсы вакцинаның кемінде бір дозасын еккен болсақ, омикрон пайда болмас еді. Жаңа Шотландиядағы Далхаузи университетінің Нони Макдональд есімді вирусологы осылай күйінеді. Кейбір сауалнамалар кедей елдермен салыстырғанда бай мемлекеттердің азаматтары арасында вакцинадан бас тартудың қоғамдық сипат алғанын көрсетті. Сондықтан вакцина алмаған америкалықтың ағзасында аурудың жаңа бір қоздырғышы пайда болу ықтималдығы конголықтар мен ресейліктерден кем емес. Егер билік омикрон мен аурудың өзге де қоздырғышынан келер шығынды азайтуға тырысса, халықтың вакцинадан не себепті бас тартып жатқанын түсінуі тиіс, деп жазады Ольга Хазан. Ғалымдар жүргізген зерттеу жұмыстары сенімнің жоқтығынан осындай үрей пайда болатынын анықтап берді. Медициналық әдебиеттер вакцинаға күмәнмен қарау және фармацевтикалық компанияларға шенеуніктер мен денсаулық сақтау саласының мамандарына деген сенімсіздіктің өзара тығыз байланысты екенін анықтады. Халықтың бойына сенім ұялату үшін адамдардың ғылымға сенімін ояту керек, деп түйіндейді Атлантик журналының авторы. Қажетті бөлшектерден тарыққан Apple компаниясы Азиядағы зауыттарда жаңа смартфондар мен планшеттер шығаруды тоқтатты, деп хабарлайды Nikkei агенттігі. Әдетте қытайлық фабрикалар Рождество мерекелерінің қарсаңында өндіріс қарқынын арттыру үшін тәулік бойы тоқтаусыз жұмыс істеуге қазан айының басында кірісетін. Бірақ биыл жағдай өзгерді, деп жазады автор. Келіп түскен ақпаратқа сүйенсек, зауыттар соңғы 10 жылда өндірісті алғаш рет тоқтатқан. Жартылай өткізгіш өнеркәсіп кәсібі бұл сұранысты қанағаттандыра алмайды, өйткені шикізат уақытылы жеткізілмей жатыр. Тіпті құрамдас бөліктердің 99% дайын болса да, кейбір бөлшектер әлі жетіспейді. Осының салдарынан өнімді түгел құрастыру мүмкін болмай отыр. Бүгінде тек Apple ғана емес, Samsung, Xiaomi, HP, Dell, Acer, Nintendo секілді электроника бұйымын өндірушілер де осындай қиындықтарға тап болды. Сальвадор Далидің креативтілікті арттыруға бағытталған тәсілі тиімді болып шықты. Франциядағы Сорбонна университетінің ғалымдары сюрреалист суретші Сальвадор Дали мен өнертапқыш Томас Эдисон қолданған әдістің пайдалы екенін тәжірибе арқылы қуаттап отыр, деп жазады Science Advances журналы. Автордың жазуынша, адам өзін толғандырған мәселенің шешімін табу үшін жан-жақты ойланып, қолға ауыр зат ұстауы керек екен. Кейін көзі ілініп кеткенде қолынан әлгі зат жерге түсіп кетеді де бірден ойына келген алғашқы идеяны дереу жазып алуы тиіс, дейді ғалымдар.